Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерменен өте жұп-жұмсақ, үлпілдек болып шығатын пирожкидің өзім дайындайтын рецептіменен бөлісетін боламын. Арнамнан алыстамай менімен бірге болыңыздар. Сондай-ақ каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап отыруды да ұмытпаңыздар. Ол мен үшін өте маңызды. Ең алдымен жылы суымызға 1 шай қасық қант және де 1 шай қасық тұзды салып, жақсылап араластырамыз. Оның үстіне 1 шай қасық дрожжимызды саламыз және оны да жақсылап езіп араластырып аламыз. Ұнымызды шетінен електен өткізе отырып салып, жұп-жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Достар, мен өзімнің отбасымның санына байланысты ингредиенттердің мөлшерін осылай азырақ қылып жасап жатырмын. Егер сіздердің отбасыларыңыз үлкен болса, ингредиенттерді 2 еселеп жасай берсеңіздер болады. Қамырымызды жақсылап ең қандырып илеп болған соң, жақсылап көтерілу үшін жылы жерге жарты сағатқа немесе 1 сағатқа қалдырамыз. Қамырымыз көтерілгенше ішіндегі начинкасын, яғни картопты осылай пісіріп, жақсылап езіп аламыз. Картоптың үстіне 1 немесе 2 кішірек пияз қостым мен, жақсылап қызып тұрған табаға қуырып аламыз да, картоптың бетіне салып, жақсылап араластырамыз. Сол кезде ішіндегі начинкасы, яғни картопымыз өте дәмді болып шығады. Келесі кезекте көтеріліп, дайын тұрған қамырымызды осылай кіші бөліктерге бөліп, бетін жауып 5 немесе 10 минутқа қалдырамыз. 10 минут уақыт өткен соң, қамырымызды алып, қолымыздың көмегіменен осылай жайып, ортасына начинкасын салып, түйіп шығатын боламыз. Мінекей барлық пирожкиларымызды түйіп дайындап алған соң, қызып тұрған майға осылай шетінен салып, қуыра бастаймыз. Пирожкилеріміздің 2 шетін аудара отырып, кезек-кезек қуыратын боламыз. Сол кезде қамырымыз майды өзіне сіңіріп алмайтын болады. Ендігі кезекте қуырылған пирожкилерімізді қағаз сүлгіге салып, майын әбден сорғытып аламыз. Осыменен болды. Біздің жұп-жұмсақ үлпілдек пирожкилеріміз дайын болды. Назар қойып, видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Рецепт пайдалы болса, міндетті түрде пайдаланыңыздар. Және де каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Асем.